Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі жаңа сабақтың тақырыбы жобаға арналған идея. Бүгінгі сабақтан мәтіндік редакторда суреттерді енгізіп, реттеуді үйренетін боласыңдар. Алдымен мына сұрақтарға жауап берсек, халқымыздың қандай ұлттық өнер түрлерін білесің? Күнделікті тұрмыста ою-өрнекпен безендірілген қандай тұрмыстық заттарды пайдаланасың? Қазақтың ұлттық ою-өрнегі тақырыбындағы жоба жұмысын орындауда мәтіндік редакторды қалай қолданар едің? Балаларына берілген сөздерді дәптерімізге жазып алайық. Балалар, мәтінді редакциялау жолдарымен ары қарай танысайық. Мәтінді редакциялау әдістері барлық мәтіндік редакторда ұқсас болып келеді. Мәтін символ, сөз, жол мен абзацтан тұрады. Мәтінді редакциялаған кезде тінтуірдің көмегімен мәтінді ерекшелеген ыңғайлы. Мәтінді ерекшелеу. Тұтас жолды ерекшелеу үшін тінтуірдің сол жақ батырмасын жолдың басына бір рет шертеміз. Абзацты ерекшелеу үшін тінтуірдің сол жақ батырмасы мен сол жақ бос алаңды екі рет шертіледі. Тұтас мәтінді ерекшелеу үшін тінтуірдің сол жақ батырмасы мен сол жақ бос алаң 3 рет шертіледі. Редакторда мәтін теру үшін алдымен теру тілін дұрыс таңдап алу керек. Ол үшін компьютер экранының сол жақ төменгі бөлігінде орналасқан тілдер жолағы батырмасын тінтуірмен шертеміз. Тілді таңдау үшін пернетақтадан Shift Alt немесе Shift Ctrl пернелерін бірге басу арқылы ауыстыруға болады. Мәтін теру кезінде әріптерді қате жазу, әріптерді қалдырып кету сияқты қателер жіберіледі. Осындай қателерді жөндеу үшін төмендегі пернелерді немесе командаларды бірге пайдалану керек. Бағыттаушы пернелер арқылы мәтінмен жоғары, төмен, оңға, солға жүреміз. Редактордың сол жақ жоғарғы бұрышында орналасқан батырмаларды қолданамыз. Бұл батырма сақтау, ал мына батырма болдырмау, ал мына батырма қайтару, ал мына батырма кесу, одан кейін көшіру және қою батырмасы. Балалар, ары қарай практикалық жұмыс жасаймыз. Қазақтың ұлттық ою-өрнегі жобасын дайындау алгоритмі. Интернеттен қазақ халқының ою-өрнегі туралы ақпаратпен сурет жина. Жұмыс үстелінде жоба болмасын жасап, оны сақта. Мәтіндік редакторды іске қос. Мәтіндік құжатты жоба папкасына сақта. Құрылған мәтіндік редакторға интернеттен қазақтың ұлттық ою-өрнегі туралы мәліметтерді көшіріп сал. Қойылған мәтіннің астына интернеттен бірнеше ою-өрнектің суретін кірістір. Енді осы жүктелген суреттерді үстіңгі жағын басып, жанама мәзірден көшіру командасын орындап, құрылған мәтіндік редакторға қою батырмасын басып, мәтіннің астына ою-өрнектерді кірістіреміз.
Мінекей біздің жобамыз дайын болды. Енді дайын болған жобаны сақтаймыз. Дәл осылай практикалық жұмысты өздерің жасап көріңдер. Балалар, енді мына берілген тапсырманы барлығымыз бірге орындайық. Word редакторында төмендегі тапсырмаларды орында. Ең әуелі Word бағдарламасын ашып аламыз. Одан кейін қошқар мүйіз атауын бір рет теріп, яғни қошқар мүйіз сөзін осы жерге жазып аламыз. Және осыны көшіреміз. Және 3 рет қоямыз. Енді екінші тапсырма қошқар мүйіз оюының суретін бір рет кірістіріп, 3 рет қой. Интернет бетін ашып аламыз. Осы жерге қошқар мүйіз деп жазамыз. Өзімізге ұнаған суреттің үстін басамыз. Осы жерге жанама мәзірден сохранить картинку как дегенді басамыз. Және бағана ашылған папкамызға сақтап аламыз. Сақталған папкамызды ашамыз. Қошқар мүйіздің үстін оң жақ тінтуірді басып, жанама мәзірден көшіру командасын орындаймыз. Word мәтіндік редакторымызды ашамыз. Қою батырмасын басамыз. Және 3 рет осыны қайталаймыз. Мінекей біздің тапсырмамыз орындалды. Болғаннан кейін сақтау батырмасын басып сақтаймыз. Балалар, осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар.